кездесу аяқталды қазір. Румыния, Эстония нотуда, және қазір біздің қауіпті жағдай қақпамыздың алдында Сиденегіз. Сәл тайғанақтап барып, Сиденниктің қолына, қонышына қона кетті. Рик деген тағы да жасаған. Және ұқтымал, өйткені бірде алынып, бірде алынбай жүрген ойыншы. Және Хижниченкоға қазір тамаша пас түрілген болатын. Және допқа иелік етуде қазір тағы да Хижниченко. Доп біздің жігіттерде соққы бағыттау керек, бірақ олай емес. Қаттырақ бағыттан көрек, тағда мүмкіндік және 15-ші нөмірдегі Мақсат Байжанов сәл төмен басу көрекет осы доптай есеп 0-1 болып кету әбден ықтимал еді. Мақсат Байжанов Хижниченко бастаған болатын қорғаныстың қателігі әрине бұл жерде 9-ші нөмірде Щеткин болу көрек. Және бұрыштама доба қазір соққы жасаттау көрек. Ойын тәртібі бұзылған екен, Сиденникке қарсы болса керек. Тағы да сол Ирландия командасының ойыншылары бұл жерде 18-ші нөмірдегі ойыншы соққы жасаған, ол 18-ші нөмірдегі Ричард Дан. Ағылшын Премьер Лигасында әбден өнер көрсетіп үйреніп қалған ойыншы. Тағы да қателік қазір 21-ші нөмірде Қазақстан құрама командасының ойыншысы Коробкин дегенде Шамко! Ертіс командасының жартылай қорғаушысы бүгінгі кездесуде есепті ашты Мирослав Пераник. Назарларыңызда команданың бас бапкері және Ирландияға арнайы аттерлетіп барған, Лондоннан барған, жалпы Британияда жүрген жанкүйерлер мінекей назарларыңызда. Екінші нөмірдегі жаңағаны біз айтып өткен Шеймус Колман қателескен және қақпашы Дэвид Форд ешқандай да бұл допты қайтаратын жағдайда болмаған. Тамаша соққы! Қайталап көре беруге болады бұл соққыны 100 мәрте. Гол, тамаша гол. Мінекей. Энтони Стоукс Шотландиялық Селтик командасының ойыншысы. Өткенде ғана Шахтер Селтикке қарсы кездесу өткізген болатын және пенальти. Кислици. Қолына тиіп кетті доп. Арқамнан итерді ғой, сол кезде амалсыздан тиіп кетті деп айтуға әрине Кислицінің қанша ақталғанымен қанша жүз жүрген уәж айтқанымен бас төрешінің шешімі ешқашан өзгерген емес. Футбол тарихында ондай жағдай жоқ, болмаған және болмайды да. Қазір де қақпамызға пенальти. Өкінішті әрине, жап жақсақ бастап келе жатыр еді. Таза волейболдың элементі болып кетті. Робби Кин, Сиденник. Робби Кин бұл футболшы өте тәжірибелі, 1980-ден 33 жасар Ирландия ұлттық құрама командасының белді футболшысы, символы десек болады. Ирландия футболының осы күнгі сонау 90-шы жылдардың соңында пайда болған шоқ жұлдыздардың соңынан қалған мықтылардың ізі. Бұрыштама доп, Рид. Тағы да соққы және Сидельников топты неге сонша алысқа жіберіп алды деген ой туындай да. Екінші голда кірді. Мінекей стандарттық жағдай, бұл Ирландия үшін қауіпті жағдай, өте бір қауіпті гол соғатын мүмкіндіктер. Мінекей ирландиялықтардың қуанышы бейнерадиода тағы да тамашалап көрейік. Жасаған 5-ші нөмірдегі Джон О'Ши. Кезінде Манчестер Юнайтед сапында өнер көрсеткен ойыншы. Ричард Дан тағы да 18-ші нөмірдегі ойыншы шабуылға араласқан қорғаушылар шынында да Кача Никлич гол соқты. Фулхамның жартылай қорғаушысы бірінші допты Хьюсон соққан. Және тағы да қазір жағдай қақпамыздың алдында бұл жолы төреші, латвиялық төреші жақсы ысқыра білді дер кезінде. Тағы да шабуыл жолды. Кімге қарсы ойын тәртібін қазір көрейік. Соққан ирландиялықтардың екі голы, ал оған дейін біз тағы бір гол соғып үлгерген болатындығымыз. Оны Дмитрий Шамко соққан болатын және Робби Кинның шабуылы Андрей Карповичтің өзі үлгерді.
Финка. Робби Кинның майстер тұрқа бол. Гурманның алдында бір ойыншы және Рид тағыда доппен. Және Гурманның аяғына тиіп бұрыштамаға кетті. Қазір қайтадан доп. Өте қауіпті болған Рид. Өте белсенді өнер көрсетуде бұл жерде. Робби Кинге паста ешкім бермеді бұл жолы. Әбден күткен екен. Ол 13-ші нөмірді дәріптес Энтони Стоукстан. Мінекей Стоукс жылдам өнер көрсетті. Ірі денелі болған мүмкіндігінде жаңағы келесі топқа түскен төрт команданың бірі. Және ирландиялықтардың шабуылы тағы да Рид. Шабуыл қалай өрмек. Басқа әуелете асырылған болатын. Солының арқасында біз допты ұстап қала білдік. Және Сидельников қазір жағдайды назарда ұстағанмен де 6-шы нөмірдегі Ирландия командасының өкілі Глен Уилан жойқын соққы бағыттады. Бағана бірінші таймның ортасында алаңға кірген болатын бұл футболшы. Даррен Гибсонның орны түп түзу бағыттаған екен байқасаңыздар. Энтони Стоукс тағы да жылдам өнер көрсететін футболшы. Жылдам қазір қыздыратын шығар. Риттің әуелете асырылған пасы кім? Үшінші нөмірдегі ойыншы бұл Марк Уилсон болған. Бірақ оның бағыттаған соққысы қиыс кетті. Бұрыштаман әрине бүгін өте көп көтерді, өте көп орындады. Сына қатыспайтын болады. Игорь Юрин жаңа ғана допқа алаңға араласқан ойыншы және алыстан бағытталған соққы. Өте тамаша Игорь Юрин. Және шамамен соңғы Бераниктің беріп жатқан жаңағы тапсырмасы Игорь Юринге алыстан соққылар бағыттау болса керек. Тамаша, жаман емес. Жаңа өздеріңіз байқадыңыздар, бірінші допта осындай алыстан бағытталған Дмитрий Шамконың голынан кірген болатын. Және осылайша қайталап Дмитрий Хохлов келіп оның орнын тартып алған болатын. Және Игорь Юрин жақсы допты тартып ала білді ғой, бірақ алға шықты. Испания гол соқты 2-0. Және Сидельников допты тосып үлгерді. Италия құрама командасы есеп теңестірді қазір Армениямен. Есеп 2-2. Мінекей шабуыл қалай өрбігендігін байқадыңыздар. Тарс-тарс 2-3 қадамның ішінде соққы бағытта бүлгірді. Біздің қорғаушылар мінекей сол жаққа қарай, көзқарас сол жаққа қарай бұрылған болатын. Гурман, және Гурман неге сол жерде денесімен қақпайламады. Және Эйден Магеди, және... Гол. Магеди араласты. Марк Гурманның қателігі болған осы жерде. Ирландиялықтардың қуанышы, есеп 3-1. Магедиді тамаша шығарды. Ой, баспап кер. Неге айттым ғой шында да. Риттің орны қазір Риттің белсенділігі жолда қалып кетуі мүмкін. Энтони Стоукс тағы да пас берген. Және Магеди 21-ші нөмірдегі ойыншыға берген. Және кім гол соққан бұл жерде түсінбей қалдық. Робби Кинның де аяғы жүр. Және Дмитрий Шамко екен. Шамко қайтарамын деген әрине. Оның ешқандай кінәсі жоқ. Бар ынтасымен қайтаруға тырысқан. Бірақ түрі осы жерде өте қиын жағдай. Ноэль Кинг. Әуелете асырылған пас. Және соққы бағытта Финочика. Жоқ. Қап әттең әттең. Қақпаның маңында көп футболшы жиналған екен. Солардың біріне тикпет сәл жоғарырақ бағыттағанда Андрей Финоченко әдеттегідей өзінің гол соғуын жалғастырар ма еді. Ұлттық құрама сапында біршама голды ұрып тастаған ойыншы бұл футболшы. Өткенде Фарер аралдарына гол соқты, өздеріңіз білесіздер. Мінекей тамаша қайтып келді. Және кім кедергі жасаған ол?